Бәріне сәлем, сізбен Сана Тим, мен атым Айбек. Ал менің есімім Нұрдәулет, және де осы видеода сізбен FL Challenge туралы ақпаратпен бөлісеміз. Осы видеода назарымызды ішкі құндылықтарға аударамыз. Сіз команда ретінде қалай жұмыс істегеніңіз, қалай бірлікте шешім іздегеніңіз сіздің ішкі құндылығыңыз болып саналады. Оны сіз төрешілерге түсіндіресіз, төрешілер отырысында. Алайда ішкі құндылықтар тек қана төрешілер отырысына бағаланбайды. Оған сіздің командаңыздың жарыс бойындағы көрінісі де соңғы шешімге әсер етеді. Ішкі құндылықтар бағдарламаның негізі болып саналады. Грасис профессионализм көп жұмыс істеуді, командаға және қоғамдағы әрбір адам үлесін бағалауды білдіреді. Ішкі құндылықтар бағдарламаның негізі болып саналады. Грасис профессионализм көп жұмыс істеуді, командадағы және қоғамдағы әрбір адамның үлесін бағалауды білдіреді. Бұл құндылықтар робот ойындары кезінде де, топтың бағалайтын сессиясында да бағаланады. Сіздермен болған Сана Тим. Назарыңыз үшін мың алғыс.